Бір қарап тұр мұндайы. Қардың барлығы бір күнде қаяға еріп кеткен? Мен өзімнің киімімді киіп, как положено жүредім ғой. Ладно. Так, қазір азанға бұларды қалдырмай, мен грядканы жинап тастайын. Өйткені мен ертең демалысқа кетемін, наконец-то. Я, самолет уже дайын. Ертең демалысқа кететін боламын жылы жаққа. Қазір сәл дала минус 10 градус суық болып тұр біздерде. Ну, қарлар еріп кетті. Енді кеш алдында біз ойбай минус 40 градуста жүргенбіз. Ол кезде енді қарлар жауып, ол кезде енді минус 40-та қар ерімейді ғой. Қазір минус 10 болып тұр, достар. Күн обедте күн ысып, қар барлығы еріп кеткен болатын, достар, біздерде Майнкрафтта. Ладно, соңғы грядканы, достар, жинап тастай салайық былай-былай. И біздер ертең самолетқа мініп ұшып кететін боламыз островқа қарай. Так, болды ма? Бітті. Так, ана үйде пока что тұрмаймын. Мен мына үйдемін. Так, жителердің барлығы ұйықтап қалған. Оларға ескертіп қойған мен кетемін деп. Ана жаңа жылдың дым вайб болмай қалды ғой мына жақта. Жаңа жыл, ё-моё. Так, чё там, билеттер не болып жатыр екен біздерде? Так, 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 ертең азаңда менің билетім, так, 25 мыңға алған мен билетті. Бөлә қымбаттап кетті ғой, қайта ете албаған дұрыс болып ше, демалам деп. Так, ертеңгі заттарымды дайындайын. Так, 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 біздерде рюкзак бар ма? Рюкзак, вот рюкзакты алып алайық. Так, рюкзакты алдық, все, мен барып заттарымды жинап келейін, все, ертең азанда кетеміз. Сәл адасып қалғаным бар, ё-моё, мына островка мощный екен. Ағаштардың барлығы бірдей егілген, база жоқ. Так, анау тұр ғой біздерде, чё там? Анау менің үйім сияқты, иә, Инстаграмда осындай етін. Так, сәлеметсіз бе, сәлеметсіз бе? Саламатсыз ба? Сіз Ринат Рахатұлы дегенсіз ба? Иә, әрине мен, чё там? Мен келдім, қайсысы менің үйім? Анау ортада тұрған үй. Барып жайғасаңыз болады. Сау болыңыз. Жақсы, сау болыңыз. Иә, той... Ей? Қаяққа кетіп қалды анау? Чё, чё, анау, чё-то біртүрлі жоғалып кетті ғой. Да ладно, былай бара салайық. Еба, мына шомыл таза, жалғыз өзім ше, тып-тыныш жерде бүгін демалатын болдым. Барып тез-тез, так, охо, мына үй ашық тұр ғой. База жоқ. Так, мынау, чё, дым жоқ екен, иә, ұйықтайтын ғана болмаса. Ладно, өзім бәрін құрастырып алам. Кетіп бір түс шомылып қайтайықшы. Хопа! Опа, е! Ух, опа! Все, няха. Біздер жайлап шашлык пісіретін анау мынау нәрселердің барлығын қоя берейік, керемет, достар. Ема, зор потолок. Йо, кеше ғана мен креативінің ақшасын төлеген болатынмын, және де мен сәл мынаның ішін бір нормально қылып, бір өзіме сәл сәйкестеу қылып қоямын ау деймін. Так, мына жақта мынау тұра берсін. Аяқ шая салатын. Так, мына жаққа өзіміздің сосискаларымызды қойып қояйық. Сосын бізге бір туалет керек. Достар, үйдің артына бір туалет қоя салсақ, ештеңе етпес. Бұл аралда менен басқа ешкім жоқ бәрібір. Так, Бүйтіп, бүйтіп, хотя бы қасынан біреуді алып алайын десем, Майнкрафтта бір досым да жоқ қой меніңше. Так, мына жаққа бір жататын қойып қояйық. Болды. И мына жаққа бір осындай қойып қоя салайық. Все. Керемет болды деген ойдамын, достар. Енді мына жаққа бір костер. Так, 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 костер. Кейде мені жын ұрады бір бәле биде деп қоясың ғой. Так, все. Болды. Жалғыз өзім жатам. Мен все, шомыламын, кайфовать етемін деп отырмын. Ал кеттік, ал! Опа! Болдым. Так. Не, мынау ош қараңғы батып жатыр ма не? Уф, чё-то мен қатты шомылып қойған сияқтымын. Чё-то шаршап тұрмын ше. Бары ұйықтаймын ау деймін. Сөйтейікші. Кім біреу сөйлеп жатыр ма? Чё, не понял? Біреу сөйлегендей болды ғой мына жақта. Ау. Біреу сөйледі, мен білемін ше. Мынау не? Ринатор. Чё, түсінбедім. Мынандай үй бар ма не? Тоқта, видео қосып жіберейінші осы жерден. Хей, бәріңе сәлем, достар! Сіздермен бірге бұл Ринат. Қалайсыңдар, достар? Мына жақта, короче, демалып жүргем ғой. И мына жақта бір мына үйді байқадым ба, байқамадым ба? Ё-моё, не болған мынаған? Қан, қан ғой мынаның іші. Достар, мына қараңдар. Ема, мынау біреудің ізі ғой, мынау қан. Қатып қалған жерге. Айбей, не болған? Так, есік. А, ойбай. Фу, мына өліктің иісі жаман сасып жатыр ғой. Ош! Ё-моё, не мынау? Шетелдің басы! Аш, адам! Ё-моё! Достар, мынаны қараңдар. Ема! Қаш! Ей, құрсын. Құрсын, құрсын, құрсын. Так, ема, құрсын, өз үйіме кетейін. Таңға дейін бір бәле қылу керек мына жақта. Ого! Ей! Не болған мына жаққа? Үйім қаяқта? Үйімді кім жарып кеткен мына жақта? Ёп! Тігідік! Ема! Достар, мен что-то қорғайын дедім. Мен что-то қорғайын дедім. Так, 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 ал, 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 кетіп, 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 кетіп. Ана жаңағы үйге кетіп қалайын. Так, жаңағы үйге кетіп қала салайын, достар. Так, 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 все, ой, ё-моё. Мен жаман қорқып жатырмын, достар. Ай, неғып келдім, неғып келдім. Так, так, так. Мынау не? Так. Мына жақта бір. Ош! Әші не, есік па мынау? Блин, так, жауып қой, жауып қой, жап, жап, жап. Достар, күте тұрыңдар. Мен қазір темір есік, темір есік қаяқта? Дверь, дверь. Так. Мына жақта темір есік. Так, достар, так, мына мен алып тастайын. Ой, ёп, тік. Тоқта. Все, ешкім кіріп шыға алмайды ғой, иә? Все. Енді мына жаққа, так, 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 все, мына жақтан андай есік қойып қоя салайық, все. Ешкім мына жағына өте алмасын, все. Ух, всё, адам шошып мынаны алып тастайыншы. Кетші бар. Так, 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 все, мынаны жауып қояйық. Ух, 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 таңға дейін бір бәле қылармыз. А, ой, иә, бә, уш, мыналар көрген сайын шошып кете бердік қой. Кетші бар. Так, алып тастайықшы мыналарды. Так. Уф, хотя бы бір күн ашық кезде, достар, нормально. Так, ей? Үйім өз орнында тұр ғой, что-то. Так, ештеңе болмаған ба точно? Ештеңе болмаған, достар. Түсінбедім. Барлығы өз орнына қайта кепті. Чо, достар? Мен бір түрлі бір мына остров негізі сәл бір түрлі ма? Блин, мен самолетім 4 күннен кейін жүреді ғой обратно. Оған дейін не істеймін, мына жақта сетте тартпайды ғой. Қалдым ба не мына жақта 4 күн? Достар, менің ойымша, мына жақта бір құпия нәрсе бар сияқты. Өйткені мен басында келген кезде анау мен қарсы алған адам сразу жоқ болып кетті ғой. Не болса да, достар, кешке дейін бір бәле қылып көру керек сияқты. Так, мен болмаса бронежилеттерімді дайындай берейінші. Достар, өзімнің болжағанымдай, бұяқ түнде ужас островқа айналып кетеді екен, достар. Сондықтан мен барлығына дайын болуым керек. Так, мынау нормально ғой, да? Все, бәрін оқталайық, достар. Так, оқтадық, кеттік, шығайық. Мына жақта, достар, біздерде ештеңе жоқ па? Точно? Достар, мыналар көзге көрінбейтін нелер жүр? Так, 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 ат, ат, атса, атса. Так, так, все, біреуін өлтірдім, ё-моё. Так, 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 так. Так, М45 атамыз. Мә саған. Все, уф, өлді. Так, так, кетіп қалайық былай қарай. Достар, мына қараңыздар, мына. Мынаның еті, ема. Бұлар нелер? Измен өсеке. Ема, көзге көрінбейді, достар, мыналар. Ош, яблоко же, яблоко. Так, все, үшеуін өлтірдім ба, достар? Что-то опасный, достар, олар әлі көп сияқты. Так. Ё, мә саған, мә саған. Көзге көрінбейді оңбағандар еще. Кеттік, мынандай иттер. Иттер 4 күн осылармен қырланбай енді мен. Так, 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 так. Біреу, о, біреуін көрдім. Мә саған, мә саған, все. Өлтірдім, кел. Так, қашып кетейік мына жаққа қарай. Достар, мына киім ауыр. Так, мына жақта біреу кеп қала ма деп тұрмын. Так, біздерде көп, әлі көп болу керек. Жан жағымызды қарап жүрейік, достар. Так, так, островты бір айналып қайтайық. Так. О, оңбаған, ұсталдың ба? Достар, мыналар түнде көзге көрінбейтін. Короче, мен келген кезде мен осындай бір нәрсе бар екенін сезгем, бірақ ол кезде мен қатты мән бермедім да ше. Ал қазір, достар, келсем, нағыз ужас осы аралда екен, достар. Ё-моё, мен бұрын соңды бұндай нәрселерді кезіктіріп көрмегенмін, достар. Так, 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 охотник, таза охота болып жатыр мына жақта, достар. Қазір таң атса, барлығы өз орнына келеді. Так, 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 ал қараңғы болса, қайтадан мыналар біздерде шығып бастайтын сияқты ма, қалай өзі? Так, жоқ па басқа? Так, по идее, біткен сияқты бүгінге. Ертең қандай ужастар шығатын, достар, мен даже елестете алмаймын. Достар, ағаштың үстіне шығып кеттім, өйтке. Тік, тік, мына жақтан тағы біреулер шықты. Мә саған! Так, уш, оғым қалды. Так, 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 өлтіріп тастайық. Бұлар қайта. Уф, так, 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 мә саған, мә! Все, өлдіңдер ма? Бітті ма? Так, мына біреуі, мына духтарын алып алайыншы. Ё-май, фу, мына қандардың иісі, әйбеш, мына қанның иісі пат дегендей бөлек екен енді, достар, мына қандардың иісі. Так, біздерде вообще қалмады ма ештеңке? Достар, абайлап жүрмесек, достар, опасный мына аяқ. Так, все, по идее, қалмаған сияқты, достар. Атысып, атысып болдық біздер. Енді біздер ұйықтаймыз ба? Таң атып келе жатыр екен, достар. Біз ұйықтап қалайық. Таң атты, ұйықтау керек бізге. Ертең уже таң азанымен барлығын дальше по ходу көре беретін боламыз. Уф, так, қолымдағы заттардың барлығы қайтадан жоғалып кетіпті ғой. А, так, енді барып көрейік. Охо, үйіміз өз орнында тұр. Жақсы, бұл аралдың құпиясын біліп алдық, достар. Иә, енді біздің мақсатымыз — бұл аралдағы бүкіл құбыжықтардың барлығының көзін жою. Иә, все, пока демала берейік тым болмағандай. Барлығын келесі бөлімде көретін боламыз, достар.